Қалада алдағы жылыту маусымына дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Желілерге ағымдағы және күрделі жөндеу жүргізілуде. Барлығы 7 мердігер компания жұмылдырылған. Қыркүйек айына дейін ұзындығы 4 шақырым жылу желісі жөнделеді. Қаладағы ұзындығы 2,8 шақырымдық желінің жөндеуіне 742 миллион теңге қаражат бөлінген. Күрделі жөндеу үшін жылу беру кезеңде үнемі апат болып, әбден ескірген 15 учаске таңдап алынған. Қазіргі таңда жылу бөлінің 2 учаскесінде құрылыс монтаждау жұмыстары аяқталған. 8 учаскеде жұмыстар жүргізіліп жатыр. 5 учаскесінде дайындық жұмыстары жүргізілуде. Жылу желісінің тозған учаскелері жерасты төсеміне арналған пенер полиуретаннан жасалған гидроқорғау жабыны бар полиэтилен қабығы жылу құбырларымен алмастырылады. Дереу қашықтан белгі беру жүйесімен жабдықталған. Сондай ақ ППУ құбырлары жылу құбырларының қызмет ету мерзімін ұзартуға мүмкіндік береді. Бұл жұмыстарға 7 мердігер жұмылдырылған. Жөндеу аяқталғанға дейін көп қабатты үйлер уақытша ыстық судан ажыратылады. Одан бөлек желілер мен қазандықтар жөндеуден өтеді. 1,2 жылу желілерінде 25 қазандықтарда, 6 солғау станцияларында, 31 топтық элеватор тораптарында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Қазіргі уақытта 636 метр ағымдағы жөндеумен жылу құбырлары алмастырылған. Жылу құрылғылары 9 қазандықта және 6 сорғылау станциясында жүрген. Айта өтейік, бүгінде шаһардағы жылу желілерінің 59% ескірген. Биылғы жөндеу жұмыстары құбырлардың тозу деңгейін 1,2%-ға ғана төмендетуге мүмкіндік береді. Жансая Абдікарым, Душан Жасланұлы, Ақтөбе телеарнасы.